Неге қар жауып кетті? Не в тему қарсы, апрельде қар жауған. Қарсы, не в тему. Еще бірінші апрель демекші. Давайте Әсемді алдайық. Давай, давай, смело. Оны телефон алсын. Короче, айтасыз. Ерланды пышақтап кетті деп айтыңызшы. Еще екі адам. Мынау ауыр болмай ма? Түсінеді ғой? 1 апрель, никого не қосамыз верит. Иә, түсінеді ғой. Алло, Әсем. Қалайсың? Үйге срочно келе аласың ба, Әсем? Жоқ, айта алмаймын телефонмен. Келгеннен кейін. Ерлан пышақтап кетті, Әсем. Үйде ауыр. А, все, все. Нам пример нужен үйде. Қазір танса, короче. 1 апрель, никого не верю. Деп айқайлап. Кеттік. 1 апрель. لو اقول لك اني بحبك Түсінеді ғой? الحب 1 апрель, شوية никого не верю. عليك Түсінеді ғой? لو Давайте ثانية Әсемді انا алдайық. ببعد Ерланды عنك пышақтап برجع кетті деп айтыңызшы. مشتاق لعينيك ضمني خليك.